Өткен шығарылымдағы құлып санлауының ар жағында 1935 жылғы үлгідегі ішкі істер халық комиссариатының офицерлік және қатардағы құрамның фуражкасы болды. Шығарылымда ұсынылған фуражканың иесі Горовых Анатолий Семенович. Ол 1950 жылы КСРО ішкі істер министрлігінің ГУЛАГ әскерлендірілген күзет иттер қызметінің сержант мамандарын даярлау мектебін аяқтады. КСРО ішкі істер министрлігі 1946 жылға дейін ішкі істер халық комиссариаты деп аталды. 53 лагерлік басқарманы, 425 колония мен 2000 комендатураны қамтитын ГУЛАГ және еңбекпен түзету лагерлерінің бас басқармасы НКВД-нің құрамына кірді. ГУЛАГ лагерлерінде қылмыстық баптар бойынша сотталғандардан басқа КСРО-дағы билікті құлатуға, бұзуға немесе әлсіретуге бағытталған контрреволюциялық әрекеттер үшін қылмыстық кодекстің 58-ші бабы бойынша сотталғандар да мерзімін өтеді. НКВД органдарының міндетіне қамауға алу, күзету және тіпті соттау процесі де кірді. 1937 жылдың тамыз айынан бастап 1938 жылдың қараша айына дейін НКВД құрамында соттан тыс орган НКВД үштігі жұмыс істеді. Оған үш адам кірді. НКВД жергілікті басқармасының бастығы, хатшы және прокурор. Үштік шешімі істі материалдар бойынша сырттай шығарылды. Қарау рәсімі еркін болып, хаттамалар көбіне жүргізілген жоқ. Үштік шешімі шағымдануға жатпайды. Үкімдердің орындалуын, оның ішінде ең қатаң жазалау шарасы да ішкі істер халық комиссариатының қызметкерлерімен жүзеге асырылды. Ұлттық белгісі бойынша жер аударылғандар мен мүлік тәркіленгендер ГУЛАГ жүйесіне кіретін және НКВД бақылауындағы нөмірленген кенттерге орналастырылды. КСРО-ның сотталған және НКВД лагерлерінде жазасын өтеген немесе нөмірленген кенттерде тіркелген мыңдаған азаматтар уақыт өте келе ақталды. Жалпы, НКВД әскери формасы да, фуражкасы да көптеген адамдарға сталиндік террордың белгісі ретінде көрінді. Дегенмен, ішкі істер халық комиссариатының функциясына саяси қуғын сүргіндердің орындаудан басқа құқықтық тәртіпті сақтау, өртке қарсы қызмет және кеңес одағының мемлекеттік шекарасын қорғау кірді.